Ал Қарағанды облысында жұмыртқа бағасы күрт қымбаттаған. Былтыр 10 дана жұмыртқа 450 теңгеден сатылса, қазір құны 520 теңгеден жоғары. Мамандар баға жұмыртқаға берілетін субсидияның алынып тасталғанына және көршілес елдерден сұраныстың артуына байланысты өсті деп отыр. Қадағалаушы органдар бұл негізсіз уәж деп тапқан. Сөйтіп субсидияны сылтауратып, бағаны шарықтатып жіберген кәсіпкерлердің біріне 350 мың теңге айыппұл салынған. Өңірде 4 үлкен құс фабрикасы жұмыс істейді. Бағаны тұрақтандыру мақсатында апта сайын сауда орындарына арзандатылған бірінші сұрыпты жұмыртқа жеткізіледі. Жергілікті билік әлеуметтік маңызға ие ұн, қарақұмық, қант, сұйық май секілді өзге азық-түлік бағасы керісінше 1-2 пайызға арзандады деп отыр. Облыста бағаны тұрақтандыру үшін 2 миллиард 675 миллион теңге бөлінді. 3 мыңға жуық кәсіпкермен азық-түлік бағасын қымбаттатпау жөнінде меморандумға қол қойылған. Жергілікті құс фабрикаларымен біз жұмыс жүргізудеміз. Бірінші санатты тауық жұмыртқасын жеткізу бойынша жұмыс жүргізіліп, қазір әр апта сайын біздің сауда нүктелерінде 94 мың дана жұмыртқа арзандатылған жеткізіліп, сауда үстемесін қосқанда ондығы 480 теңгеден сатылуда.